Түркістанда қош келдің, жаңа жыл, жаңа белес, жаңа арман атты Қазақстан Республикасы президентінің атынан өткізілетін балалардың жаңа жылдық шыршасы өтті. Жаңа жылдық кеште ертегілер мен мультфильм кейіпкерлері балалардың көңіл күйін көтеріп, театрландырылған қойылымдар сахналанды. Жаңа жылдық шыршаның шамын жағуға қатысқан Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды бүлдіршіндердің қуанышына ортақтасып, балаларды жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Құрметті балалар, тағы сіздерге жылдарыңыз құтты болсын. Мынау болашақ біз кетеміз, болашақ сіздердікі. Сіздер жақсы оқыңыздар, өнерге жақын болыңыздар, спортқа жақын болыңыздар. Сол кезде сіздер үлкен-үлкен табыстарға жете бересіздер. Сол кезде сіздің айналаңыздағы тұрып жатқан ордаңызда сондай бір керемет бір ортаға айналады. Біз бұндай көптеген сіздерге сіздерге көмек беріп, ары қарай да тек қана биыл балалар жылы ғана емес, одан арғы жылдарда оны жалғастыра береміз. Мерекелік шарада әуелеген ән мың бұралған бишілер балаларға ерекше әсер сыйлады. Жеткіншектерге мерекелік сыйлықтар үлестірілді. Айта кетейік, биыл денсаулық сақтау мекемелерінде 1602 бала арнайы оңалту емін қабылдаса, 3892 бала сауықтыру емін қабылдаған. Республикалық оңалту орталықтарында 507 балаға орын берілген. Қала сыртындағы жазғы сауықтыру лагерлерінде әлеуметтік жағдайына байланысты 22324 бала бюджет есебінен тегін демалды. Сондай-ақ балалар үшін музейлерге, кітапханалар мен театрларға тегін жолдамалар берілуде. Нұрлан Пайызов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.